Ассаламу алейкум. Қандайсыңдар, қыздар? Денсаулықтарыңыз жақсы ба? Сіздер менен өтіп жатқаныма, амандасып жатқаныма абдан разымын. Қызым, ұшыраш. Көптен бері видео таппай, YouTube-тан да жоқ. Бұйырса, қайра тартып бастаймыз. Уақыт болбайды десем, қалып айтқан болам, уақыт болуляды. Просто жақсы мотивация болбай атты да. Бүгін тартам, ертең тартам деп жүрердім. Жоқ, бүгін, бүгін всё, уже тартышым керек деп уже өзімді 2-3 күннен бері уже настроить етіп келгем. Бүгін уже бұрса тартып бастадым. Одан кейін мен видеоны көріп тұрасыздар. Бүгін бір соңғы жаңалық мен шықтым. Жөн ғана емес, жаңалықтардан көп болды. Бірақ ошоның ішінен көптен бері мастер-класс өтемін деп айтып келдім. Бірақ мен кімдей грандиозный басқаша мастер-класс қылайын деген. Именно только что торт жазаған или бір сладости, тамақ жол болса, неме жазағанда емес, а именно мындай өз-өзіңді ухаживать еткені. Потому что мен көп мастер-классқа шықтым да, ошо мен ішінде жанан жақсы бір мағлұматтар менен шығарайын деп, бірақ ал мағлұматтар да болбай қалды. Азыр бір ғана пончик жана торт медовиктер немесін шығардым. Медовиктерді сіздерге дайын беріп жеткен болуш керекмін. Инстаграмда қана-қана деп ашып, мына бүгін бұрса төлем аштым. Ошо мені құттықтап қойсаңыздар болады. Құдайға шүгір, өзімдің аудиториям жақсы екен. Өзімнің 15 қыз келсе дағы, ошо маған бір чоң мотивация берді. Значит, маған бір какой-то шеніш бар деп чем. Аллаға шүгір, ошо мега даражаға. Сіздерге айтайын дегенім, мен азырдың бизнес-вумен болып қалғам. Ошондықтан қыздар, егер де сіздер қатысамын десеңіздер, инстаграм, барақшама, жол болса, ватсапқа жазсаңыздар болады, обязательно под видео телефон номерімде жана инстаграмдың ссылкасын іштап қойылмайын. Азыр мен не сату атасың десеңіздер, мұрынба капкейки торт сатсам, азыр пряники, анан пончик отолғам, абдан оңой екен. Көп информация бұйса айтып берем, қандай қылып емеш керек. Жақсы ле магазиндермен іштеші бастағам, үйдің жанда магазин, ал мен да кішіне бір маленький бір сюжет тартамғы деген шеніштемін бұйырса, қыз менен шығалбай, барып тарталбайтам. Кішіне мұндай кратка айтып берейін деген. Ал жерге жақсы ле өткір отқам, екі күн өткір бастағанайын, абдан жақсы пряник менен дағы бағы грешеге чықсақ болып кеңіздер. Именно ұшы Россия жергесінде да, Қырғызстанда білбейм, Қырғызстанда қанша сатышат, арзанырақ Қырғызстанда деп ұқтым, бірақ именно ұшы Россия жергесінде. Дәрішка чаңайып қалыптыру? Хадишка болсы садикте, Хадижанызды садикке біргем, маларын барын тартқам, е? Азыр постоянно ле барып баштадық, баяда жаңып бергенде кичине ауырып, қалып үміт отқам, сазыр, альхамдулля, бір жарым айдан бері раз, вообще пропуска етілеп біз. Нен айтатын. Анан, ошо магазинге өткір отқанда, екі күн абдан жақшы өткі, анан ошо именно екінші күні дағы 10 пакет баламан беріп жүрсім. Бір саат, ошо күні қонақ тосмақ мұн, анан бір саатқа жетпей, мен өзім барып қалдым. Ошо өзбеш қағыз сатып бер отқан, как раз барсам ле, ал айтып қалды. Барсам 4 пакет қалып тұрды, анан ұшыларын барын сатып күттім, не переживай жат деп мені кетіп салды, анан үйгі келіп айлай сүйініп, құдыңдап әметіп қалсын, айын жақсы оғын тұрбай арас да жазайым деп чеп, атам үшкі маға бірге бір түші отады, абдан жақсы түші отады да, құдайыма шүгір. Анан қайра бір көліп бөйлі, бір 2 саат, 3 сааттан кейінде ұшы күні қонықты зойын деп өзім айыва жүгіріп жүргім, чалып қалды. Короче, жанында сатқан бабушкин рецепті деген әме бар болды шым. Ташаш баянында кіргізем видео. Алардың әме менюсында абдан көп бабушкалар бар. Салаттан баштап, пряниктері жоқ балардың. Булочки, тұшына жақшы ұнтып қалдым, пирожники бар, короче, бар ле барда, мұнда айтқанда ше. Осы оқы жақшы өтпей алған бүлбейм, шындай Горалбастық тарлық қылышты. Мен ұшы бір ұшы, оны әлі пакет, мұндай пакет, прианимді көрі алышпай, екінші ап келбесінде айтып тұр.
силер сатпагыла бунун пряниген, если силер пряник сатсаңар, анда биз да силердин товарыңарды коебуз деп тур да. Потому что ал мага жардам берип сатып берип аткан кыз эме сатчы, сухофрукты. Биз дагы сухофрукты коебуз деп тур. Короче, булардын өзүнүн бир ушундай магазиндерде системасы, өзүнүн ушундай эмеси бар экен. Например, бир киши выпечка сатып отса, значит до конца выпечка сатыш керек экен. Овощи кошкон болбойт экен да. Ошондой эме экен да, ошол. Мен мага ушундай түшүндүрүштү. Ошондон ошо менен азыр кайра өткөрбөй калдым. Азыр только баягыдай эле кошуналарга, тааныштарга предлагать этип жатам. Азыр эми буюрса, Рамазан убагы келаткандыктан бир гана Рамаданга даярдык көрүп атам. Анан буюрса эми ошо ай башы күнү өзүмдүн выпечкаларымды чыгарайын деп аткан ниетим бар. Ошо өзүңүздөрдүн жаңылыктарыңызды жаза кетиңиздер, мени күттүңөрбү, же болбосо унутуп калдыңарбы? Буюрса баардыгын өтүп бой чачпай подробно баарын көрсөтөм иншалла.